Қызылорда облысы Арал ауданы Абай ауылдық округінің тұрғындары жол азабын тартып отыр. Олардың қатарында ауданнан 110 шақырымдық Шалғайдағы Қарағым ауылының халқы да бар. 20 жылдан бері автобус жүргізетін қарағымдық Түгел Есіркенов тас жол кеңес өкіметінен бері күрделі жөндеу көрмегенін айтады. Мынау 4-ші машина мен. Мына автобус айдаған шопырлардың үйіне барып көрсеңіз, шарбағанда 2-3 автобустан жатыр, скаспай алған. 2-3 жылды алып келесіңіз автобусты. А бірақ мына жол қиратып әбден жарамсыз қылып тастайды. Қыста қар басып қалады. Ол қаншама бала шаға мінеді, ауру адамдар мінеді. Ауру адамдар кейбір кезде осы арылға бәлінсеға да бара алмайды. Қорқады өткен жолдан. Ал Арал ауданы әкімінің орынбасары жолды жылда жөндеп отырған тілге тиек етеді. Оның сөзінше 2015 жылдан бастап ауыл халқының жағдайы тіпті жақсарады. Нақты айтқанда құм арасындағы ауылдың үстімен темір жол өтпек. Жобаның құны 4 миллиард теңгеге жуық. Яғни бұл айтып отқанымыз сексеуіл жезқазған темір жолы осы Абай елді мекенінің үстімен өтеді. Енді бұл қаржы әрине үлкен қаржы. Қазіргі таңда 2015 жылғы республикалық бюджетке министерство транспорт коммуникация арқылы ұсынып жатыр. Келесі жылы бұл қаржы біз толық бөлінеді деп отырмыз. Жаздың ыстығы, қыстың суығында аудан орталығына 5 сағат жолсызбен жүріп титықтаған қарағымдықтар жергілікті биліктің мұндай сөздеріне сенбейді. Ауылымызға мектеп салынды, не салынды, соның техникалар әптен жолды не қыстаған жаңағы. Ойдым-ойдым қылып ойып тастаған асфальт төселмеген, не шебін төселмеген жылда жаңағы нені төсейді де кетеді, сазылайды жасадық деп. Бұл жаңағы бөлініп жатқан ақша қайда кетіп жатырған, жылда уәде беріледі, бірақ нәтиже жоқ содан. Бүгінде Қарағым ауылында 3000-ға жуық халық тұрады. Жолдан өзге ауылдық округте ауырған адамға ем көрсетер бірде-бір аурухана жоқ. Ал жергілікті билік ауыл тұрғындарының саны 5000-ға жеткенде ғана аурухана салуға болатынын айтқан. Ал жыл сайын аудан шалғайында құм арасында орналасқан ауыл адамының саны азаймаса, көбейіп отырған жоқ.